Қайырлы күн, құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз, өз ойын бағдарламасы басталды. Қайда жүр деп ата-анамды сөкпеңіз. Қар үстінде тамақ іздеп кеткен із. Жер бетінен жайлық орын таба алмай түн ортасы ұшып кеттік көкке біз. Уақыт боп айырылдық жасшаннан, өміріміз тар бөлмеде басталған. Барлық бала бақыт өмір сүрсінші, біз оларды бақылаймыз аспаннан. Қастарында болсын дайым анаңыз, әкетайым болсын дайын панаңыз. Бұл өмірден пәтер көрмей кетсек те, жұмақта зәулім сарай саламыз. Қадірлі көрермен, бұл соңғы 2-3 күнде Қазақстанның әлеуметтік желі кеңістігін шарлап кеткен әйгілі өлең. «Бес періште» деген хештегпен әйгілі болған Астанадағы қайғылы оқиғаға соның салдарынан туған жүректің жан айқайы. Дәл қазір бұл өлеңнің авторы кім деген көпшілікте сауал тұр. Біз өз ойым ток-шоуы дәл сол өлеңнің авторын Кеңшілік Тышқанұлы ағамызды бүгін халыққа тағы да бір көрсетіп қоймақ қой белгілі болдық. Теолог, дінтанушы Кеңшілік Тышқанұлы. Ассаламу алейкум. Қош келдіңіз. Жағаршымыз. Иә. Қош келдіңіз. Тамаша өлең жүректен шыққан. Иә. Барлық жерде хэштегпен бұл өлеңді бәрі біледі, бірақ авторы кейбір жерде жазылып жүр, кейбір жерде жазылмай жүр. Иә. Қалай шығып кетті өзі? Енді бұл шын айтсақ 2-3 күн бұрын елімізде болған үлкен мынау бүкіл халықтың қабырғасын қайыстырған қайғыға байланысты болған дүние ғой. Сол түскі үзілістен кейін келгендегі интернеттен байқағандағы осы жағдайды естіп куә болып, қандай кімге, қандай жауапкершілік кімге, қандай кінә тағарыңды білмей, бірнеше жаңағы ойларды әлеуметтік желіге жазып, ақыр аяғында осы періштелердің жан дүниесін қандай болды деген дүниені. Енді бұл бір ақындықтан, не болмаса бір шабыттан, бір неден туған емес, бұны жалпы жоқтау деп қабылдау керек шығар. Өйткені бұл арнау немесе жоқтау, бір әдебиетке немесе бір ақындыққа бұрыннан жақындығым жоқ. Бірақ енді осы балалардың жан дүниесі мені қатты тебірентті, қатты қайғыртты, тіпті 2-3 күн бойы есақылымыз жинай алмай жүрдік деп айтсақ та болады. Жаназасына қатыстық, топырағын салдық. Енді алла есіркесін деп айту керек, өте ауыр жағдай. Рахмет үлкен аға. Жалпы бүгінгі тақырыпқа қарай ойысақ, ұл қыздарыңыз бар ғой? Бар, бар. Үлкен нешеде? Үлкенім 15-те. 15-те. Қыз? Қыз. Арасында қызыңыз интернетке кіретін жар, не тамашалайды, не көреді, байқайсыз ба? Енді жалпы біз балалардың әлеуметтік желі деген дүниесін қарап отырамыз. Көбінесе енді әлеуметтік желіде интернетте... Балаларым мен нақты сіздің қызыңыз үлкен. Көбінесе фильмдерді қарайтын мен байқап жүрмін. Киноларды көреді? Киноларды көреді. Енді көп басқа дүниелерге ол кіре бермейді, өйткені оның көп уақыты сабақпен. Ол шет тілінде білім алады, сондықтан оған өте үлкен бағдарлама ауыр. Мен бір видео көрсеткім келіп отыр. Бұл қыздың да жасы 15-те. Иә. Есімі Назира. Анама айтудың қажеттілігі жоқ, ол кісілердің куәгер болуы немесе рұқсат болуы қажет емес деп айтты. Сөйтіп анама айтпай, баламен некемді қидырдым. Ешкімнің сөзіне құлақ асқан жоқпын. Кейінірек сабаққа баруды доғардым. Есімнің барлығы сол балада болды. Бұл 15 жастағы Назира есімді қыздың әңгімесі. Атыраулық жасөспірім 9-шы сыныпта оқып жүргенде жасырын түрде ұялы телефонмен некесін қиған. Ал құлай сүйген 40 жастағы ер азаматы болса, қызығы таусылған соң WhatsApp-та талақ айтып қоштаса салған. Барлық үз телефон арқылы шешілді. Қыздың қалған өмірі не болды? Талақ айтып тасталған қыз екінші рет тұрмыс құра ала ма? Қыздың ата-анасы естігенде шалқасынан түскенде болар, әрине құдай сақтасын. Талақ айтса да теріс ағымда жүргендер экс әйелдерін жерде тастамайтын көрінеді. Олар әйелдерін өзге азаматтарға мәжбүрлі түрде тұрмысқа береді екен. Бұл тақырыптың негізі біз біле бермейтін өзге де түсініксіз заңдары көбілелі. Ол туралы бүгін студиямызға келіп жайғасқан кейіпкеріміз жақсы білетін секілді. Алғашқы кейіпкеріміз бұл кісінің аты жөні Асле Мақсатқызы. Асле Мақсатқызы жасы 35-те, 3 баланың анасы. Жат ағымға кіріп тағдыры тас талқан болған, санасы уланған. Оның айтуынша... Әрине өкінем. Олардың мен жат ағымды екенін білген жоқпын. Бей хабар болдым ол жайына. Мен ер адамдарға сенбеймін.
басымнан өткен тағдырыма байланысты, ол сенім жоқ. Сенім артамайым да, сене алмайым да. Қадырлы көрермен, біз бағдарламамызды кеңшілік Тышқанұлын халыққа таныстырудан бастап, негізі бұл кісінің мамандығы дінтанушы. Сондықтан да бүгінгі тақырыпты бастан аяқ қатысып, біздің студиямызда бастан аяқ сарапшы болып отыру керек болды. Сондықтан Асли ханымның әңгімесін бірге тыңдайық дедік. Және ортасында кездескен өзіңізге түсініксіз сұрақтар болса, сіз де қойып отырыңыз сұрақты. Жақсы. Ләйлә. Асли ханым, қош келдіңіз ортамызға. Өмірдегі шын есіміңіз Асли ма? Гүлшат. Гүлшат. Гүлшат десем бола ма, Асли десем бола ма? Қазір сізге қалай ыңғайлы? Азан шақырып қойған есім дұрыс шығар. Гүлшат. Жақсы. Гүлшат, қош келдіңіз. Асли деген есімді қашан алдыңыз? Тұрмысқа шыққаннан кейін. Тұрмысқа шыққан соң? Тұрмысқа шыққан соң сол есімді қойды. Сол есімді қабылдау керек болды. Қабылдау керек. Керек болды, иә? Керек болды. Қанша жасыңызда тұрмысқа шықтыңыз? Естілің кіремей отыр халыққа кішкен. Көтерім кіріп таусыңыз. 24 жасымда тұрмысқа шықтым, алғаш. 7 жыл өмір сүрдім. Бірінші жолдасым мен. Екі балам бар. Тұрмысқа дейін, енді кешірім сұрайын, бүгін сіз осылай көзіңізді ғана көрсетіп отырсыз, менің ойымша көрермендерге көзі де көрінбей отқан сияқты Асілдің, яғни Гүлшаттың. Дауысы да естілмей ма? Гүлшат, кішкене дауыстап сөйлеңіз. Гүлшат, Асли дейікші, сізге де кішкене не болсын. Өйткені, енді 24 жасында бірінші рет күйеуге тидіңіз, дұрыс па? Өзіңіздің сүйіп қосылған азаматыңызға. Иә. Танитын едіңіз. Танитын. Енді 24 жасыңызға дейін сіз бетіңізді бүркеп жүрдіңіз бе? Жоқ. Мен бүгінгі шығып тұрған себебім, бұның жолдастарым, бұрынғы күйеулерім көрмесін деп. Бұрынғы күйеулеріңіз көрмесін деп кейіп отырсыз. Қазір студиядан шыққаннан кейін сіз шешіп жүресіз? Мен бетіп жүрмеймін. Өмірде бұлай жүрмейсе? Өмірде бұлай жүрмеймін. Бетімді бүркіп жүрмеймін. Бетім ашық. Орамалмен бірақ? Орамалмен. Бұрынғы күйелерім бар, үшіу. Үшіу? Үш күйеу де болдыңыз, үшінеке? Үшінеке. Жаңандай ма, біз айттық қой, жаңа Атыраулық 9-шы сынып оқушысы телефонмен WhatsApp арқылы талақ деп айтып кеткен деген. Сондайлар болды. Бәріне түсінікті болсын, 24 жасында бірінші рет күйеуге тиді, ол кезде орамалда тақпаған қыз. Біз ретімен келейік, ә? Жоқ, мен мектеп қабырғасында соңғы сыныптарда араб тілін меңгергем. Араб тілін оқып, осы сүрелерді оқып, сүрелерді жаттап, осы намазға жығыла бастадым, намазға келдім. Сосын оқуға түстім, оқуын бітірдім. Сөйтіп 24 жасымда алғаш тұрмысқа шықтым. Ол кезде жолдасым, бұл жолда емес тұғын. Бұл жолда емес тұғын. Ол кісі өмір сүре келе біздің... Некеміз заңды түрде, шариғат түрде қиылған. Закске бардыңыз, арақ көлік кейдіңіз кәрі? Әрине, әрине. 4 жылдан кейін некелесіңге осы отбасылық өмірде 4 жылдан кейін оқысы намазға келді. Енді намазда жүріп, мен оқысын білген жоқпын осындай жолда, осындай басқа жолда жола түсіп біткен білмедім. Сөйтіп 7 жыл өмір сүріптік. 7 жылдың ішінде 2 баламыз бар, Аллаға шүкір. Сөйтіп енді өмірде енді неше түрлі болады ғой енді. Ажырасам деп ойлаған жоқпын. Ренжісіп енді ол кісі маған айтпай, неке қиып алыпты да басқа әйелмен. Оны мен ол кісі маған неке қиылғаннан кейін айтты, осылай тоқал алам деп. Мен тоқалдықпен келіскен жоқпын, ол айтты, мен некемді қиып қойдым. Келіссең де, келіспесең де осы деп. Сондықтан ол кісі менің қарсы екеніме қарамай, үш рет талақ айтып, мен үйден қуып жіберді. Балаларыңызды
алып кеттіңіз? Иә. Екеуіңіз исламның екі ағымы бойынша оқисыздар ма? Намазды, көзқарастарыңыз солай ма? Сонда сіз білмей қалдыңыз ба? Жоқ, мен білмей қалдым. Оны білген жоқсыз сіз? Әрине, мен өзім тыныш сақтаймыз. Ұстанатын Алладан басқа тәңір жоқ. Мен тек осы толық Можно салфетку? Салфетку берешь, балалар? Казахи. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирде, біз тікелей байланыс телефонымыз экранда. Бүгін көтеріп отырған тақырыбымыз жалпы қоғамда бар тақырып. Көп жағдайда келіп студияға ешкім бұл туралы айта бермейді. Оның үстіне қазір біраз дүние әшкерленейін деп отқан сияқты. Яғни, әкеліңіз қыздар, қысылмаймыз, кіреміз, жылдам. Сәлден соң ортамызға тағы бір кейіпкер келіп қосылады. Ол да бетін тұмшалап алған, себебі түрімді көрсетсем, вахабистер мені өлтіріп кетеді деп қорқады екен. Бізбен бірге болыңыздар, қадірлі көрермен, ажырамаймыз. Жалғастырамыз ба әңгімені? Содан талақ деп қуып шықты. Иә, үйден қуып жіберді. Содан оқытылар шақырып, сол кісілер менің... Кішкене дауыстап сөйлемесеңіз студиямызда. Содан соң оқытылар мені шақырып, қазіргі екінші жолдасымен табыстырды, таныстырды. Арада неше күн? Күн, ай? Мен айтпасам бола ма? Уақытты ма? Көппі аз ба, білмейміз ғой енді. Біз соны, е? Қанш уақыттан? Бір ай, 11 ай. Мен оны қазір... Көп ұзамай, соған қарағандай? Енді тұрмыста, осылай жүрге болмайды да, бізде тұрмыста болу керек. Жалғыз жүрге болмайды. Ұқты дегеніңіз, яғни сіздің осы дін жолындағы әпке сіңілеріңіз ғой, соларды айтып отырсыз ғой, ұқты деп айтады екен. Содан? Көп уақыт жүрек олмайды, қанша уақыт жүрек олмайды? Бізде студияда жігіттер имам бар ма? Имам шақырып, осы жерде сөйлесеміз бе? Кеңшілік мұрза. Кеңшілік қалай ба? Жалпы, мұндай трагедиялы жалпы енді қыз балалардың статусына байланысты қой. Енді көп жүруге болмайды дейтін себептері, жалпы теріс ағымдағы азаматтардың әйелдері жұмыс жасамайды. Жұмыс жасамағаннан кейін олар басқа жолға түсіп кетуі мүмкін деген олардың өздерінің көзқарастары. Шығып кетуі мүмкін қатарларынан. Бірінші себеп сол, ол ешқандай да хадис емес, не емес. Ешқандай хадис діни талапқа байланысты емес. Естай Әбдіғалиев, бұл кісі Ырыскелді қажы мешітінің найыб имамы. Келіңіз аға. Келіңіз, Естай. Көрдіңіз ғой, нақты сұрақ Естай, иә? Келіп отырыңызда бірден әңгімеге кірісе беріңіз. Неліктен бір күйеуден кеткен кісі ұзақ уақыт жүре алмайды? Кеңшілік мырза басқа бір неден шығып кетуі мүмкін, өздерінің, яғни ұйымынан шығып кетуі мүмкін деген сияқты себеп айтады. Сізде басқа ұсыныс бар ма? Енді жалпылама, негізі бағанадан қозғалып жатқан тақырыптың түйінін айтсақ, иә, біріншіден мына неке қию шарттары бар. Иә. Оны біздің мешіттің имамдары барлығы уағыздарымызда, жалпылама халыққа барған жерлерімізде түсіндіріп айтамыз. Соның ең маңыздысы деп айтсақ болады, ол халыққа жариялау, яғни куәгерлер деген. Ол куәгерлер міндетті түрде қазір біздің Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының тарапынан ата-аналары болу керек, оның ағайын туыс бауырлары болу керек деген сияқты мақсатта. Сіз демек, банағы мына кісіні талақ айтпай тұрып, сол некенің әке болғанын айтып отырсыз ғой, сонда? Бұл кісінің енді бірінші некесі жайында емес, жалпы. Бірінші некесі өткен жалпы. Біз қазір нақты сұрақ мынау болды. Өткен әңгімені ары қарай естейміз ғой. Дұрыс айтасыз. Тыңдағымыз келіп отырғаны. Яғни ұқтилардың шешімі бойынша, яғни апа сіңілерінің шешімі бойынша бір ағымда жүрген, бұл кісі ажырасқаннан кейін ұзақ уақыт жалғыз жүруіне болмайды. Қанша уақыт деп ойлайсыз, мысалы, өткізбеу керек? Бұл неге негізделген? Иә. Жалпы енді негізі бір нәрсені жақсы түсініп алуымыз керек та. Ең біріншіден қазіргі уақытта, қазіргі заманның талабына сай дұрыс жар таңдау,
немесе дұрыс күйеу баланы таңдау деген сияқты мәселе, бұл өте бір күрделі мәселе болып тұр. Өйткені сұрақты нақты қойым, неге сіздер алыстан жауап бересіздер? Мен қазір бұл кісіні жалпылама. Міне, кеңшілік аға бірден айтты, қатарымыздан шығып кетпесін деген қорқыныштан. Мынандай нәрсе, тұрмысқа шықпауға дейінгі уақыты бар шариғатта белгіленген. Мысалы, дәстүрлі ханафи мазхабы бойынша да 4 ай 10 күн иддет уақытын күту керек. Одан бұрын тұрмысқа шығуға болмайды. Одан бұрын болмайды? Одан бұрын болмайды. Өйткені оған дейін ойлаған аяғы ауыр болатын болса, ол балан туғанға дейін шығуға болмайды. Демек, құқтилар соған сүйенді. Соны айтқалы жатқан едік. Бірден айту керек еді, естай. Қадірлі көрермен, кез келген жағдайда таяқтың қашанда екі ұшы болады. Біздің келесі кейіпкер талақ естуге дейін жеткізетін әйелдердің өздері кінәлі деп есептейді. Неге? Студиямызда қонақта Гүлшат, бірақ бірінші рет тұрмысқа шыққан кезде күйеуінің қысымымен десек бола ма, Асли деген есімді алғаныңыз? Асли деп есімін аударған. Ислам заңы бойынша әйел талақ айта алмайды. Дегенмен күйеуі берген сөзін бұзып, зина жасаса, ұрып соқса, тағы да басқа міндеттерін дұрыс атқармаса, әйел имамның немесе қазының рұқсатымен ажырасуға құқылы. Талақ айтып ажырасуға ниет білдірген еркектен әйел мутасыйын, яғни уақытша некеде тұруды сұрауға құқылы. Ортада бала болып, оның жасы толық екіге толмаса, еркектен ана сүтінің құнын сұрауға құқылы. Бала кәмелет жасына толғанға дейін ер азаматтан оның материалдық шығындарын талап етуге құқылы. Дәл осындай құқықтарын енді Гүлшат талап ете қоймағанша. Кішкентайыңыз қаншада болып еді ол кезде ажырасқан кезде? Ол кезде екіншіме аяғым ауырды болған. Ой-ой-ай. Сөйтіп сізге үш рет талақ айтты да, жаңағы аяғыңыз ауыр, үлкеніңізді алып, сіз үйден кете бердіңіз. Иә. Сөйтіп ұқтилар не деді сізге? Ұзақ бос жүруге болмайды деп? Анамның қасында болдым, баламды босандым, арада 3-4 жыл өтті. Жаңа айтқыңыз келмей отырған не осы екен ғой уақыт, 3-4 жыл өтті, 3-4 жылдан кейін? Сол, екінші күйеуіммен таныстырды. Ұқтилар? Иә. Сөйтіп екінші күйеуіммен 3 жылдай тұрдым. Жалпы таныстырғаннан кейін сүйіп қосылдыңыздар ма, бұлай әлде таныстырды бітсе соған күйеуге тию керек болды ма? Қалай өз заңдылық қалай болды ол кезде сіздердің араларыңызда? Енді ол кезде енді мен айтайын дегенім, ол кісі өзі ұнатып сүйіп алғаннан кейін енді мен қазіргі таңда мен айталамын, ол кезде мен адасым деп айталамын өзімді. Негізіне ол басымнан өткен тағдыр, қазір өкінішке орай уақытты артқа қарай шегерте алмайсың. Яғни екінші рет тұрмысқа шыққаныңыз қате болды. Жаман азамат па еді? Жаман адам деп? Несі дұрыс емес деп есептейсің? Неге дұрыс емес? Ол кісі енді намазда біз енді толық, мысалы, әр намазда, мысалы, таң намазы, бес намазы, біз енді қанша рәкағат сүннетті орындаймыз, ол парыз сүннет, ол кісілер енді сүннетті орындамайды, мысалы. Сосын Аллах деп олар айтады, Аллах деп. Аллахы? Әріпті Аллах деп қаттырақ айтады. Сондай теріс нелерді байқатып. Бұл жердегі негізгі мәселе мынау болып. Бізге қарап айтыңызшы. Бізге түсінбей тұрған мәселеміз, аға, мынандай болып тұр. Мынау жаңағы Гүлшат қарындасымыз, бірінші өзі дәстүрлі бағыттағы дінді ұстанып, жаңағы ханафи бағыт бойынша намазын оқып жүрген. Кейін ағымға жаңағы күйеуі кіргеннен кейін ол талақ қылғаннан кейін ажырасқан. Бірақ одан кейін 2-3 жылдан кейін ол қалай ұқтиларды тауып, қайтадан сол ағымның өкіліне тұрмысқа шыққанын мен өз басым түсіне алмай отырмын. Ол шықпағанда шығар, сол ағымда болғанда шығар? Жоқ, енді сол ағымда болғанда, ол енді сол жаңа өзінің тәстүрлі бағытын біліп тұр. Анау күйеуінің теріс ағымы кіргенін біліп тұр. Өзінің аяғы ауыр. Енді өкініп отыр, көрдіңіз бе? Екінші рет сол қате болды деп тұр ғой сол. Бауырым, сенде қандай пікір? Иә, мен есім Дәурен. Мен кеңшілік ағаның шәкірті боламын. Негізінде бұл жақта біз көп затқа көңіл аудармаймыз да, өзіміздің мына мемлекеттегі ханафи мазхабы содан бастайды да, көбісі жаңағы жат ағымдарға кіріп кетіп жатады. Бұл жақта біз көп затқа көңіл аудармаймыз және имамдарға да былай кеңес ретінде айтып кетейін, біз мына ораторлық жаңағы талантты имамдарға көбірек дамыту керек.
өйткені жаңа жатағыма шығып кетіп атқандар, олар өзгедегі ағымдардан өзіне керек затты ғана естейді. Оның үстіне... Біз жауап беруге болам. Әлбетте, Болат Естай. Негізі сіздің ағарысқа тасылақтыр дейді. Сіздің сөзіңіз толықтырайын. Қазіргі мен сол діни басқарманың көптеген өкілдеріне де айтам, Дәурен, тұлға жоқ діни басқармада ертіп кететін, соңынан ертіп кететін көрнекті, бір әдемі сөйлейтін шешен, бір тұлға болмай жатыр да. Сонда қазір ертіп бара жатыр да. Ана аты аталмайтын ана кісілердің YouTube-тағы толып тұрған сұхбаттарын сіміре береді кете береді. Андағымызға мен келіспеймін. Аха. Себебі біз өзіміздің ұстаздарымыз қазір баршылық. Әлхамдулилла. Нұрбаратта не бір деген ұстаздарымыз бар. Әл-Асхар университетін бітіріп келген. Кер ағымның майын бәрін сүйегіне шағып береді. Айтылып жатыр, оның бәрі YouTube-та бар. Білімінен шәгім жоқ. Бірақ харизма деген бар да? Харизма бар. Бар, бәрінде бар. Бірақ мәселе біздің жаңағы мынау осы қарындастарымыз 15 жасар қыз соны тыңдай ма? 15 жасар қыз бірінші интернетке кіреді. Интернетте желіде не бар алып кететін соған байлы бана сөзіне қарайды, сөзіне дүние қарамайды бірінші. Алмастың айтып отырғаны дұрыс, аға, яғни... О, мойындағысы келмейді бұл кісілер просто, мен ойымша. Мен осы 2006-тан бері осындай қарындастарымыздың бір 100-ден артығын көрдім. Мың жарым жігіттермен хабарластым, тікелей отырып сөйлестік. Соның қаншамасы қайтты, ол жұмыс сүріліп жатыр. Дұрыс. Осы мәселеде бізге ең басты, ең сауатты біздің имамдарымыз. Оны жоқ шығармай. Менің біліміне шәгім жоқ ешқандай. Айтты ғой ана кісі, ораторлық керек, шешендік керек, көсемдік керек, ерте алатын халық. Жоқ қой ол. Мойында көріп қой. Әл қалыптаспай жатыр. Кер ағымда жүрген бауырларымыздың, олардың ұстаз шайхтары бар. Солардың айтатын бір сөзі бар. Тыңдаңыздар. Тыңдамаңдар дейді. Біз жаңа осы передачам көрмейді дедік қой. Неге? Жүректеріңе шүбә кіріп кетеді, шүбәға кіріп кетеді. Мынау имамдар тыңдасаң дейді да, мына өзің сенімнен айырылып қаласың деп. Ал бұл кісілер соларға қарсы қоя алмайды да ештеңе. Оларды тыңдатпайды. Иә, ал неге бұл кісілер айтпайды? Неге тыңдамаңдар оларды? Үйіне барып айтамын әрқайсысының. Олар үйіне барып айтып отқан жоқ қой мына кісі. Сіздер тараптан сөз берілсе айтамыз ғой енді. Жаңағы ораторларда мүмкін бар шығар, біз білмейміз. Олар көзге көрінбегеннен кейін олар жаңағы мешіттің деңгейінде мінбарда айта береді өздерін нелерін. Бірақ бізге сол ораторларды тауып, жаңа діни басқарма тауып, сөздері қалай жұмыс жасайды, қалай халықпен жұмыс жасайды, және маркетинг керек. Екінші жолдасым теріс ағымда екенін мен білген жоқпын. Өйткені басында некелеспей тұрғанда мен сұрағам, қай дініде, қай мазхабында оқисыз. Сонда ол кісі айтты, Абу Ханифа. Алдап тұр ғой сізді. Сөйтіп үйге келсеңіз, некені қиғаннан кейін ол кісі басқаша екен. Иә, оны мен... Оның басқаша екен тек қана Аллах деген сөзге ға акцент қойғаннан және де... Басқа қандай сапаларынан білдіңіз оны? Иә, қалай білдіңіз ол басқа екен? Белгілі ғой енді дін кісісіне, бірақ енді халыққа түсінікті болса айтып отырмыз. Оқу тәсілін бағана айтты. Оқу тәсілі, намаз оқу тәсілі. Намаз оқу тәсілі. Белгілі бір әлеуметтік, тұрмыстық жағдайларда сіздерге шектеу болды ма? Өзіңіздің туған балаларыңызға ол кісінің тарапынан, екінші күйеуіңіздің. Мынаны былай істеме, мынаны былай істеме, теледидар көрме, музыка тыңдама, харам. Иә, көп болды ондай. Көп болды. Тыңдатпай ма музыканы сонда? Енді көбіне не қояды да, запрет қояды. Иә, бәрін шектеу. YouTube-тан ғана тыңдайсыз иә? Енді мен маған тыңдау деген жоқ. Мүлде? Мүлдем. А балаларыңыз балапан көрмей ме? Ол кісі жоқ кезде көреді ғой. Алла. Қанша жыл тұрдыңыздар? 3 жыл. Бала бар ма ортада? Бір бала бар. Бір бала. Ұл ма? Ұл. Екі ұл, бір қызыңыз бар. Енді ол кісімен 3 жылдан кейін неге ажырастыңыз? Бір ренжісіп. Ортада заң неке бар ма? Кешірім сұрайды. Заңда неке жоқ. Тек шариғат бойынша. Сонда кім кесе береді екен соң шариғат некен? Жақсылық. Жоқ болып кетеді да, мен сол хабарласып, қайдасыз деп сөйтіп. Үйге келмей қояды. Иә, сөйтіп мен сұрағанда, неге сен кімсің, неге сұрайсың,
сөздері дұрыс болмай солай. Ер азаматтың шаруасына араласпа деп. Жоқ, иә, көп артық сөздер бар. Тоқтай ма не? Жоқ, бір тілдері басқаша бұратылып, содан өзімде бірден жүрегімен сездім, сол басқа жолда екен. Өйткені, бастағы қарым қатынас, кейінгі қатынас. Арасы жермен көктей. Иә, иә, өзгеріс, өзгеріс. Жүрегі өзгерді ме, бірден байқадыңыз бұны? Жоқ, ол кейін, жәймендеп, жәймендеп, оны бірден байқадым. Бірінші күйіңізде де сондай жағдай, екінші күйіңізде де сондай жағдай. Екінші жағдай сөйтіп, сосын сондай кәдімгідей уже наглый такой, ну как бы проявлял себя, да, наглость, и проявлял не, ну, истинное лицо уже показывал. Сондықтан солай... Ажырасы себебі? Себебі сол... Үйге келмеге? Иә, келгеннен кейін, үйге келіп, солай не, балаларын көзінше жанжал көтеріп, сөйтіп көрсетіп, сөйтіп шығып кетті, кеткен күйінше мен өзіме айтпай, мынау телефон желісінде, телефонмен талақ деп үш рет смс жазып жіберді. Бітті ма сонымен? Неге бітті? Сол кеткенде мол кетті ма? Иә. Балаға жоқ. Баласы ше. Жақсы. Не жеп отыр, не қойып отыр бәрібір. Ләйлі ханым. Жарнама ма? Жоқ. А, жарнама емес. Естайдан сұрайын деп едім. Неге солай... Біз түгел бәрін соңында сұрап алсақ бола ма, оқиған соңына дейін естіп. Айтқысы келіп отыр. Солай смспен үзіле салатын некені кімдер қиып береді ол? Түсінікті, иә. Жалпылама негізі бұл кісінің айтып отырған адамы жауапкершіліктен қашып жатқан адам. Біріншіден енді бір жақсы нәрсені түсініп алайық. Некеге қадам баспастан бұрын ең бірінші адам сол нәрсеге үлкен дайындықпен баруы қажет қой. Енді айта кететін жайт, жаңағы екінші некелескен кісі, бұл жаңағы бөтен діни теріс ағымның жетегінде жүрген адам екендігі анық. Қай ағымда? Негізінде енді қалай айтсақ та жаңағы сәләфи уахаби ағымында жүрген ағымның адамы. Негізінде жалпылама айтатын болсақ, кім қияды жаңа некені? Бұл неке, мен толық түсіндіріп өтсем кеңшілік аға. Мен өзім айтып жіберейін, енді ұзағынан айтып отырайыншы. Мынандай қысқа айтқан кезде мына нәрсе. Діни басқармаға бағынбайды, имамдарды мойындамайды, өздерінің ішінде әмірлер бар. Сол әмірлердің айтқанымен жүреді. Соның ішінде имамдар бар, діннен хабары бар, оқып келгені бар, оқымай келгені бар. Солар қиып береді. Ол жамағаттың ішінде айланады. Талақ қылған кезде де жария сол жамағаттың ішінде болады. Содан кейін сол жамағаттың ішінде айтады, мен мынаны талақ қылдым, түгеншені аласың ба дейді. Оқтай бауыр жаңағы ахилары соны үйлестіріп қайтадан неке қиып жібереді. Бұл жердегі ең үлкен мәселе мынау болып тұр. Екі мәселе бар. Бірінші, тіркелмегеннен кейін ресми мойында жауапкершілік жоқ. Жоқ. Ертең алимент жоқ, ақша жоқ, бала жоқ, ертең құқықтың алды жауап бермейді. Болды, ол жоқ, смс тастап кетті, болды. Осында демек ол үйге де басқасына да басқатырмайды, өйткені ертең басқа біреудің барып қойнына кіріп кетті. Ал енді екінші мәселе, бұл жерде бұларда жамағат деген проблема бар. Жамағат деген проблема не? Өзінің ішінде қайнап жатыр бұлар. Біреуді жай қалдырмайды. Мысалы сіз екеуміз дос болатын болсақ, мен сізге күні төрт рет хабарласам, кешке шай қай кезде ішеміз, кешке қай кезде жаңағы тренировка қарап аламыз, қай кезде бірдеңе болды ма деп. Сосын сіз маған бауыр басқаннан кейін мені звондасам, сөзіңіз бұндай, сіз звондап тұрсыз, жоқ болып кеттің ғой деп ше. Сол байланыс болып қалған. Ал біздің мынау дәстүрлі бағыттағы имам немесе мешіт жамағатының ішінде ондай байланыс жоқ. Бірге шай ішіп, бірге футбол неге барып, қазір бар ғой, тренер бірдеңе өткізіп жүр. Оның өзі жылына бір екен. Ал бірақ бұларда тығыз қатынас қой. Тығыз қатынас болғаннан кейін шыққан адамның өзі ананы аңсап тұр. Аз болғасын, аузы бір болады шығар олардың. Аузы біршілігі жоғары. Бірін қадағалап отырады, біріне көмектесіп отырады. Бизнесіне, саудасына, басқасына көмектесіп отырады. Жақсы. Естай, сенің айтпаған осы еді ғой, негізі. Негізі осы. Иә, жақсы. Ақтөбеде келіншегінің құлағы ұнамай қалған жігіт одан бірден талақ айтқан. Ақтөбеде Нұрдәулет мешітінің бас имамынан көмек сұрап барған мұсылман қыз осылай зар еңірейді. Ол өзін уахабизм бағытындағы жігітпен неке қиған. Некені қияр қимастан үйіне барып орамалын шешкен қызға сенің құлағың ұнамай қалды. Сені талақ қыламыз деген. Қыз бала, сен мені некелеп алдың емес пе деп бұл жағдайға көніп жүре берген. Негізі ол жігітке тұрмысқа шығуға қыздың ата-анасы қарсы болған екен, ақыры екеуі ажырасып тынады. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Бүгін көтеріп отырған тақырыбымыз енді талақ деп алдық. Студиямыздың қонағы Әсіле,
жеке куәлігіндегі есімі Гүлшат. Асылдың біз екінші рет ажырасу себебін түсіндік, егер хабарымызды басынан бері көріп отырған болсаңыздар. Енді Асыл үшінші рет тұрмысқа шықты. Кімге, қанша уақыттан кейін, және қалай? Осылай, екінші кеуім кетіп қалғаннан кейін, біраз уақыт өтті. Сол уақыттар алында мен осылай үш баламен қиналып жүргенімді көріп, оның жақын, екінші кеуімнің жақын досы тұрмысқа шығуды ұсынды. Ол кісінің әйелі бар ма? Жоқ, әйелі жоқ. Әйелі жоқ. Иә. Содан бір жыл, некеде бір жыл болдық. Мен бір жыл болдым некеде сол кісімен. Сол кезде білдім кейінен, мына екінші күйеуім досына мені сыйлаған ба, сондай сый ретінде сый. Иә, солай қып, у них что, пари, я не знаю, что-то заключили, солай болды. Я это позже узнала, кейінен білдім. Сол сөйтіп, ол кісі де сол осылай деп айтты да кете берді, талақ беріп. Бір жылдан кейін ортада бала жоқ? Жоқ, бала жоқ. Сіз себебін сұрайсыз ба, неге ажырасып жатсын? Иә. Не дейді сонда? Басқа біреуге ғашық болған ба? Себеп не? Жоқ. Осылай бірінен өзі досының бағана, мен енді досын кеншегін ұнатып жүріп, сөйтіп өзі, білмеймін, сондай байқыған ба, содан айтқан осылай, сен менің әйелімді ал, сыйлық дарю деп. Оны мен кейіннен білдім. Ортада махаббат болды ма? Мен енді адамгершілігі, сүйіспеншілігі, адамгершілігі бар адам деп ойладым. Сөйтсеңіз, ол да ондай емес болып шықты. Иә. Қанша уақыт өтті үшінші күйеуіңізден ажырасқаныңызға? Қазір басыңыз болсын. Қанша уақыт өтті? Бір жарым жыл. Бір жарым жыл. Ұқтилармен араласасыз ба қазір? Жоқ. Араласпайсыз. Дұрыс емес ағымға түсіп кеткеніңізді білдіңіз бе, түсіндіңіз бе? Барлығын оны ой елегіне өткізіп, бәрін түсінесің ғой, әрине. Түсіндіңіз? Тек қана түсінген емес, бұл кісі жаңа қырып келгендегі алғашқы сөзі мен еркектерді жек көремін дегеннен басталды. Демек бүкіл еркек жыныстылардың бәріне деген бір өшпенділік пайда болған. Жоқ, ол бірінші тұрмыстан кейін. Бірінші тұрмыстан кейін? Ол бірінші тұрмыстан кейін, аға. Қазір енді жағдайыңыз қалай, біз бір әңгіменің нүктесін қойсақ, жағдайыңыз қазір жақсы ма? Аллаға шүкір, жақсы. Оранып жүрмейсіз қазір, иә? Жоқ, оранып жүрмеймін. Балаларыңыз мектепке бара ма? Барады, аллаға шүкір. Телевизор көресіздер ме? Телевизор көреміз. Иә, кәдімгі үйде. Балаларым көреді, иә. Сіз үлкен қызметте жұмыс жасайды екенсіз. Ханым, менің сұрағым бар еді осы жерде. Гүлшат, Гүлшат, жаңа 15 жасында сіз мектепті тастап тұрмысқа шығып кеттіңіз. Жоқ, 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 қателеспеңіз. 15 жаста бағана. Вот, бірінші рет қателестіңіз, екінші рет қателестіңіз, үшінші рет қателестіңіз. Енді өміріңіздің ар жағында ата-анаңыз бар ма сіздің? Мен сұрағым, ата-анаңыз болса, жаңа ата-анаңызбен хабар байланыс ұстап тұрасыз ба? Әрине. Анаммен бірге. Осындай өмір салтыңызды олар құптай ма ол кісілер? Бауырларыңыз? Ол кісілер, анам білмеген де ғой бұл жағдайды. Бұл анам да бауырларым да қазіргі таңда қолдайды қасымда, жанымда. Енді қазір бәрі бітті. Енді ары қарай сіз тұрмыс құрасыз ба осы үш балаңызбен? Жоспарыңыз ары қарай қалай? Бір Алла ғана біледі, мен айтамаймын. Сіз қараңызда қолыңыздың, мына жерде студияда отқан қонақтардың біразында сіз әлі ашық толық айтып отқан жоқ сияқтысыз. Өйткені сіз қолыңызды былай ұстап отырсыз да, әлі сіз толық бізге ақпарат беріп отқан жоқсыз. Әлі ол нені білдіреді қолыңызды былай ұстап? Иә, әлі де сіз толық бізге бір екі ақпаратты айтып отқан жоқсыз. Сізде әлі де қорқыныш сезімі басым. Сондықтан ғой енді бүркеніп отырғаны бүгін. Айтты ғой бірден. Ашылып, бауырларыңыз. Осы орайда бір нәрсе айтып кетсем бола ма? Бұл кісі психолог болды сөйлеген. Ол қолының жаңағы жестін, ол басқаша сараптама берді. Түсіндік, иә. Рұқсат берсеңіздер, осы орайда бір нәрсе айтқым келіп отыр. Жалпылама негізі жаңағы айтып отырған адамдарыңызға байланысты мына ара тырысты мәселесін көтердіңіздер ғой. Мәселе ондай емес. Мәселе негізі анау отбасында қалай тәрбиеленіп шыққанында. Мына кісінің жеке өзіне келетін болсақ, негізінде қазақи тәрбиесі бар
адамгершілігі бар, отбасыда дұрыс тәрбие көр алған деп адам айтсақ болады. Өйткені көп сөздеріне қарасақ ұялады, кішкене өзінің бойында қазақы дін мен дәстүрдің қаны бар. Енді айтпағымыз, мына өзге ағымға, діни ағымдарға кіріп кетіп жатқан адамдардың, және де осындай қылық істеп жатқан адамдардың көпшілігі дерлік, отбасындағы мәселелер бойынша тәрбиесі кішкене ауытқыған, психологиялық тұрғыдан басқаша түсінеді. Мына адамдарды салыстыра алмаймыз ғой. Бір адам уағыз айтылған кезде басқаша түсінуі мүмкін. Бір адам уағыз айтылған кезде оны басқа қырынан түсінуі мүмкін. Сол себепті мына тәрбиесі қатты өскен, тәрбиесінде кішкене кемшілігі бар азаматтарымыз, оның ішінде көбінесе мына мәңгүрт деп айтамыз, болмаса қазақи тәрбиеден алыс балаларымыз осындай уағызшылардың уағызын естігеннен кейін барып осындай ағымдарға кірген, яғни оның ағымға кіруіндегі... Тез кірген дейді, тез кірген. Ағымға кіруіндегі ең басты мақсаты оның негізі мінезі. Енді имамдарымызға келетін болсақ, имамдардың әр қайсының дерлік, мен жаңылыспасам 20-дан 30-дан негізінде шәкірттері бар. Артынан ертіп жүрген адамдары көп. Мына дін мен дәстүрді қатар түсіндіріп, қазақи тәрбиені бойларына сіңіріп жатқан өте көп. Енді осындай YouTube-қа жолданатын уағыздардың арасында тағы да сондай аратырстывасы бар, адамды жаңағы айтпашы харизмасымен тарталатын, тағы да қосымша дерлік, мынау сәләфи, уахаби ағымында жүрген адамдардың уағызын тыңдап барып кіргендер. Әйтпесе, толық имамның уағызын естіген адам ешқашан осындай әрекетке бой алдырмайды. Имамдардың көпшілігінің айтатын ойы, ең бастысы сіз жауапкершілігіңізді аласыз. Және де оны халыққа жариялайсыз, имамның алдынан өтесіз, ағайын туыс бауырларының, ата-аналарының рұқсатын алып барып қана некелейсіз. Мына қазақта сол себепті де бұрын айттыру, құда түсу деген нәрселер орын алған. Сен ЗАГС-ке барып келгеннен кейін ғана, ЗАГС куәлігін көрсеткеннен кейін некесін қиямыз. Біз Гүлшаттың өзінен сұрайықшы енді, жақсы, сіз мешітке барғансыз ба? Біреуден көмек сұрағансыз ба? Кімді тыңдадыңыз жаңағы айтып отырған имамдардан? Және де тыңдамасаңыз, неге тыңдамадыңыз? Неге кеңеспедіңіз? Ал? Мен Әзірет Сұлтан мешітіне көп барам. Бірақ барғанда... Осы екінші тұрмысқа шығар алдында, үшінші рет тұрмысқа шығар алдында бір ақылдасуға. Ол кезде мүмкіндік болған жоқ. Өйткені ол кезде бағана жолдасым, күйеуім рұқсат берген жоқ. Мешітке бармады ма? Лишних шагов, да. Мешітке барма дейді? Лишних шагов. Тіпті мынау дүкен дейді ғой. Дүкенге барып келуге де осындай нәрселер бар. Сіздің жоғары біліміңіз бар ма? Иә. Жоғары біліміңіз бар. Қазір үлкен қызметте отырсыз. Аллаға шүкір. Ал бар. Енді қалай деймін да мысалы, мен түсінемін жаңағы. Иә, бұл светский әйел. Сіз айтып отырған жаңағы. Қалай үш рет біреудің сыйлығы болып жүреді деген сұрақ қой сіздікі. Бір ауыз қыстырып кетсем ғой, қазір біз мына қыстырдыңыз ба оны? Жалпы негізі бізде қазір мына бір-бірінің атын жамып, бір-бірінің атына кір келтіре береді ғой қазір. Жаңағы хайп дейді мысалы, салафилер жамып, такфириттер, такфириттер жамып, мутазилиттер, ханафи жамып, сопылар қосып бір-бірін жамандай береді олар. Мен сондаймын дейді де атқа кір келтіре береді. Біз оған қазір нетпей қойық, көңіл аудармай қойық, қазір мына как раз ажырасу талақ жайлы әңгіме отыр ғой, соған қарай кішкене оралсақ, мен жалпы мына қария кісілермен көп сөйлескенімді, өзім атам баласымын, мынаға жатамын, сол кезде бір үлкен әже жаңағы жесір қалғанда, тоғыз баламен жесір қалған, сол әжеден жас сайынан қалған ғой, енді екі рет неке құратын жағдай болған. Ауылдың бәрі сұраған кезде сол әжең айтқан бір сөзі бар екен де, бір күйеуімнің көңілінен әрең шығып, екінші күйеуіме қайтадан көңілінен шыққым келмейді деп жаңағы. Өзім битакта жанатымды нетіп алдым, бірінші күйеуімнен алдым деп жаңағы байдан байға секірмейді. Вот маған сол аталарымыздың, әжелеріміздің сол ұстанымы ұнайды. Мысалы көптеген жалғыз бастанылар бар. Мен қазіргі жастардың тіліне аудара салайыншы сенің айтып отырғаныңды, әжелерің тілімен айтпай ақ қойын. Қазір мен көп қыздарды білемін, ажырасқан, екінші рет күйеуге тигісі келмейтін себебін айтайын ба? Қайтем өз баламды біреуге жәутеңдетіп дейді, өзім асырай аламын, өзім қараймын дейді. Бір жағынан дұрыс емес екен мен түсінемін, бір жағынан дұрыс та шығару. Сабыр. Айла ханым,
Бұл жерде бір мәселе бар. Амангүл апан шақырып алайық. Сөзіңіздің алдында тағы да бір кісіні шақырып алғым келіп тұр. Ортақ Амангүл Сапарқызы. Микрофон болсын өзіңізге. Сапарғазықызы 25 жыл ұстаз болған, 10 жыл колледж басқарған кісі екен. Бүгін келіңіз. Амангүл Сапарғазы қызы 30 жыл педагогика саласында қызмет еткен. Діндегі адасу қазір көбеюде деп алаңдайды. Ең дұрыс жол дәстүрлі дін. Негізі мен дәстүрлі дінді қолдаймын. Ең алдымен ата-бабамыздан келе жатқан өзіміз ұстанымымызды қолдаймын. Балаларымды мен осы дәстүрмен байланыстырып, имандылыққа тәрбиелеймін. Қандай жағдайда болсын, менің солардың бетін бер қаратуға үлесім тисе, енді бір міндетімнен құтыламын ба деп ойлаймын. Қош келдіңіз ортамызға, енді әңгімеге араласып отырыңыз, үлгермей жатырмыз, ойды ой енді ондай болады келей эфир кезінде. Ал, ұстаз болдыңыз, бұрыннан орамал тағасыз ғой? Орамалды, көптен тағам. Мұғалімдердің көбісі тақпайды ғой? Негізі осы білім саласынан кеткеннен кейін тақтым. Солай десеңізші. 4 жыл болды. Әйелдердің өздері кінәлі деп ойлайсыз ба, сонда бұл іске? Иә. Неге? Өйткені біз бар ғой қазір қандайға өмірді өмір сүреміз. Анау 17-18 ғасыр емес. Көзіміз ашық, технология дамыған. Ақпарат бар. Егер ақпарат жоқ болып, керең болсақ бір сәрі. Мешіттер Құдайға шүкір бар. Осындай жаңағы түрлі бағдарлама да болып жатады. Неужели бұл кісілердің біреуінің біреуіне құлағы түрік болмады? Неужели естімеді? Жарайды оны қояйық, әкесі бар, шеше бар. Жоқ, бір кірдіңіз, содан кейін кереңсіз, саңыраусыз, соқырсыз. Бір клубтың ішін жүресі айналып деп отыр ғой. Бір-біріне сыйлық, лақтыру, тала. Бірақ дегенмен де бар ғой, менің өмірімде, мен осы уақытқа дейін қаншама қыздарды көрдім. Дегенмен де осы жолдан шығудың жаңа бір талақ болды ма, яғни ішкі жан дүниені сезу керек қой, мынау дұрыс емес. Сіз қасыңызда отыр, тікелей сұрай десеңіз болады. Иә, мен ол сұрайын. Мен кешір сіңілім, өзің сияқты талай қыздардың бетін бері қаратуға кішкене септігім тиіп еді, сонда айтатыным. Өзің ішкі жан дүниең не дейді? Осы ісіңнен қорықпайсың ба? Ана маңайыңдағы адамдардың ісі өзіңнің әке-шешеңнің көріп өткен жолына ұқсамайды ғой. Содан шығатын жолды іздемейсің ба деген сияқты екі-үш ауыз сөз айтып, біраз қыздардың бетін қайтарғаным. Сондықтан да көп жағдайда ойлаймын, адамның өзіне байланысты. Егер де өмірді өзгені өзгертем десең, адам өзінен бастау керек. Өзі өзгерем деп талпынса, қабыл болады. Ол сізге бір уәж айтып жіберейінші мен. Бұл жерде сіз айтып тұрсыз, сіз өзіңізді ойламайсыз ба, әке-шешеңізді ойламай, ата-бабамыз жолы. Ондай нәрсе емес, бұл жердегі бұл кісілерге бір плюс жағдайлы, бір мынау қолында көзір дейміз ғой, қолында артықшылығы. Діннің атымен сөйлейді ғой. Айналайын Құдайдың қаһарына ұшырайсың. Күйеуіңді сыйла, күйеуіңнің рұқсатынсыз далаға шықпа, күйеуің тепсе астында жалап жат. Оны сен шағымдана алмайсың, талаққа түсе алмайсың, өзің талақ ете алмайсың, сотқа шағымдана алмайсың. Өйткені бұл кәпір қоғам. Кәпір қоғамда сен тек қана шариғаттың нормасымен жүруің керек. Ал шариғаттың нормасымен жүрмейтін болсаң, ертең тозаққа барасың деп құлағына тыққаннан кейін адам қалш-қалш етіп солардың айтқанын шығалмай қалады. Кетіп болады. Ол да мүмкін. Бірақ қараңызшы, ол да мүмкін. Бұл жерде бар ғой. Келесі кейіпкеріміз талақ айтып тастап кеткен күйеуімен 3 жылдан кейін зорға дегенде заңды түрде ажырасқан. Біз келе эфирдеміз, құрметті көрермен. Егер желіде көрермен тұрса, сіздің ойыңызды, пікіріңізді тыңдауға әзірміз. Және де бүгінгі тақырыбымыз өте бір өзекті деп айтып отырмыз. Шын мәнінде көшеде, әсіресе оңтүстік өңірде, мынау батыс өңірінде түгел тұмшаланып алған қыздарды, әйелдерді көбірек кездестіреміз. Бұл туралы айтып та жатыр, жазып та жатыр. Студиямызға ондай кісілер көп келе бермейді. Бүгін енді Асли келіп отыр, қазір келесі кейіпкеріміз Сымбат келеді. Дәл қазір Ләйла, мен сізге Сымбат Марат қызын шақырып алуды ұсынғым келеді студияға. Сымбат ханым деп айтайық. Қош келдіңіз. Сымбат Марат қызы, жасы 28-де, 2011 жылы отбасын құрған. Күйеуі жатағымға кіргенін отбасын құрғаннан кейін білген. Оның айтуынша, енді қазір ол кісінен ажырасқанымызға, өзім кеткеніне өте қуаныштымын. Өйткені хиджабпен жүріп, мен қайда жұмысқа барамын? Кіммен алам жұмысқа? Менде қазір намаз оқи алмаймын, мен 5 рет. Сымбат, қош келдіңіз ортамызға. Сәлеметсіз бе? Сіз енді қазір мына Гүлшат ханымға жан жақтан қысылым жасаватсыңдар. Ол енді бәрі білмегендіктен. Мен де өзім білем, өзімді мен қате жасадым.
әке шешемді тыңдамай. Мынаны шешуге болмай ма? Соның өзі қате сияқты маған. Иә, мен енді қазіргі кезде мен өзім кішкене қалай айтсам болады екен. Өз өзімді мен қате жасадым. Өткені... Сымбатты, бір нәрсені дұрыс түсініп алғаныңызды қалаймын. Бұл жерде ешкім біреуді кінәлаудан алақ. Сымбатты тек біз баяндау үшін, халыққа осындай жағдайдың бар екенін істеу үшін ғана шақырдық. Біз байқасаңыз, тек қана оған сұрақ қойдық, қалай, не болды. Басқаша мынауың дұрыс, мынауың бұрыс деп айтуға болады. Сізге де біз ешқандай әңгіме айтпаймыз, сіз де баяндап беріңіз. Ол да үш баласымен енді қайда барады, ол да кім оған поддержка жасайды деген. Не істеді сонда? Мен күйге тию керек па? Күйге тию керек пе? Не істеу керек сіздің ойыңызша? Енді мен ойымша, мен да. Сіздің әңгімеңіз тыңдайық. Yeah. Сіздің басыңыз. Басынан, ең басынан мен кішкене орысша сөйлеп қалған қызбын енді мен. Күйеуім енді екі жақтан, иә. Басынан бәрі жақсы болды. Абу Ханифа деген, басынан мен өзім тұрмысқа шыққанда ойлаған, міне таза жігіт, арақ шекпейтін, енді арақ ішпейтін, темек тартпайтын адам, жақсы семья болатын деп осылай оймен шықтым мен басынан. Енді баламыз туды, бәрі жақсы болды басынан. Енді екі жыл өтіп басталды. Анан тыңдама, мына жерге барма, ана имамдарға барма, сөйлеспе. Сен, мен ата аналарым соғым сойса, олардың еттерін жеме деп, ол не деген нәрсе? Сосын мен өз өзіме сұрақтарды қойыма бастадым. Ал біздің салт дәстүріміз не деген, қайда ол? Жеті атамыз қайда онда? Жаңа жыл деген бармайсың, тіпті даже ата аналармен кездеспейсің депті, сондайды жағдайға түстік. Кешіріңіз, негізі мына жерде көрермендерге де айта кетейін. Байқамай ислам дініне кір тигізіп алмайық, кір керектер болмайық. Жалпы жаңағы әпкемізді сізді мынандай кінәлайтындай ой болып жатқан жоқ. Бұл жақта сіздерді жаңағы оңбағансыңдар ондай деген ой болып жатқан жоқ. Ешқандай. Иә, тек сіздердің жаңағы әңгімелеріңізді естіп қалайын деп. Бірақ бұл жақта біз таразға салуымыз керек. Біз тек бір жақтың әңгімесін естіп отырмыз да, бұлардың күйеулерінің әңгімесін естіп жатқан жоқпын. Олардың да версиясы бар. Әлбетте. Әркім өзінің шындығы бар дейді ғой. Сондықтан біз кішкене жаңағы ислам дініне кір келтіріп алмайық. Осы қарындасымыз бен әпкелеріміздің себепкер болып ислам дініне кір келтіріп алмайық. Соны түсініп алайық. Және де жаңағы адасып кету жағына келсек, бұл жақта жаңағы біздің имамымыз келіп отыр. Имамдарда біреуді адасып кетті, не болмаса бізді тыңдама, уақытымыз жоқ деген ондай ешқандай жасамайды. Әлбетте. Қай уақытта жаңағы уақыттар болып жатса, қабылдап жаңағы салиқалы түрде білім беріп кетеді. Бұл жерде мен айтайын деп отқан, адаспауға бірден бір көмек беретін, мен жаңа жоғарыда айтып кеткім келген уақыт соңы. Кеңшілік аға мысалы бізде дінтанудан сабақ беретін. Сол дінтану сабағы мына кәмелетке толмай жатқан кезде мектеп бағдарламасына кіру керек. Неге? Өйткені біз уже мен жаңағы 2010-да оқу бітіргенде исламға келдім. Бірақ оның алдында дінтану сабағын өтіп кеткенбіз. Сол кезде мен уже неше түрлі ағымдарды білдім. Мынандай ағым бар екен, мынандай ағым. Кешіріңіз, мына шәкіртіңіз өзіңізден өте зуылдап тұр екен. Қадірлі көрермен, әркімнің ойынша жат ағым бар. Біздің ойымызша жат ағым дегеніміз мынадай, көрейік бірге. Ислам сөзі араб тілінен аударғанда бейбітшілік, Алланың заңына мойынсыну, бағыну деген мағына береді. Мұсылмандардың басты кітабы Құран Кәрімде бөлінбеңдер деп жазылған. Бірақ Мұхаммед пайғамбардың өлімінен кейін мұсылман үмбеті көптеген тармаққа бөлініп кетеді. Сүнниттер, харижилер, ибадилер, құраншылар, шиғалар, зайдилер, исмаилиттер, таблиғи жамағат, хизб ут-тахрир, ихуан аль-муслимин, мутазилалар және тағысын тағылар. Әлем бойынша мұсылмандардың басым көпшілігі сүнниттер, яғни пайғамбар жолын ұстанушылар. Олардың үлесі шамамен 80-90%-ға жуық. Біздің әңгімемізге арқау болып отырған сәләфиттер де өздерін сүнниттер қатарына жатқызады. Сәләфи сөзі Құран мен сүннетті алғашқы мұсылмандар қалай түсінсе, тура солай түсіну дегенді білдіреді. Сәләфиттер исламға көркем мінезбен емес, күшпен, дөрекілікпен шақырады. Өз тобынан болмағандарды моральдық тұрғыдан қудалайды. Бірнеше әйел алып көңілінен шықпаса, үш рет талақ айтып тастап кете салады. Олардың басты белгілері:
қысы жазы балақтарын қысқартып жүреді. Балағынан бірден тануға болады. Сақалдарын бетіме жібереді. Сақалсыз намасқандарды жақтырмайды. Тіпті амандаспайды. Бірақ сақал қойғанның бәрін адасқан деуге негіз жоқ. Ханафи мазхабы бойынша намазда екі аяқтың арасы төрт елден жақын болмау керек. Және иық деңгейінен аспау керек. Ал сәләфиттер талтайып тұрады. Дұға жасаған кезде бет сипамайды. Қолын жайса да дұға жасап, бетін сипамай, қоя салатындар да бар. Сәләфиттер бір-бірін қазақша бауыр деудің орнына ахи немесе ухти дейді. Одан қалса орысшалап брат дейді. Жалпы көп сөздің арабша нұсқасын қолданғанды ұнатады. Алланы аспанда дейді, мәсхаб ұстанбайды. Ал біз келген жердеміз бәрін бүгін шүгесінен айтып берді. Бүгін статистика туралы қосам деген. Мен сіздерге айтайын. Мынау Қазақстанда 18 миллион халық тұратын болса, соның 70% шамамен 12 миллионы мұсылмандар. Енді солардың ішіндегі практикующий дейміз ғой, среди верующих, сонда қанша процентті бөлесіздер? 1-2% ғана. Біз сонда 1-2%-ға біз жатамыз ба? Сонда осы жерде жатамыз. Егер намаз оқымайтын болсаңыз, 5 парызды оқымайтын болсаңыз, практикующий. Қалғандары жұмада жет шелпек деген жүреді. Яғни діни сауатсыз. Қоғам, жалпы қоғам діни сауатсыз. Енді осы мәселені қарайтын болсаңыз, бұл қарап отырған мәселеңіз бұл діннің емес, қоғамның проблемасы. Өйткені қараңыз, сіздер қазір сол 1-2% ішіндегі 85% ханафи мазхабы, сол 85% ішіндегі 15% болатынбыз 0,1 деме ғой, соның сәләфилер тек қана 0,15% құрайды. Мысал үшін өте аз. Енді соның ішіндегі осылай өмір сүріп отырғандар оларды ойдан өте аз. Мен бауырларымызды білемін, бала шағасы дегенде осы елпектеп шауып жүріп жұмыс деп отырады. Ол бар. Сондықтан жаңағы бауырымыз айтқандай дін исламға тіл тигізіп алмайық. Қазір қараңыз, Алматы облысында әкім жаңағы ажырасып өзенді құрды ғой. Себеп қандай проблема болып тұр? 50% бүкіл қоғамда ажырасу. Сіздер айтпай тұрсыздар, біздің қыздарымыз 13 жасынан бастап зина жасап жатыр. Арақ ішіп, наркотаға кетіп жатыр. 13 жасынан кетіп. Біз айтпай отырмыз, керісінше біз ғана айтатын шығармыз осыны. Біз қазір мына егер ақ бет болатын болса, соның ішінде бір точканы айтып отырмыз. Мынау неге осылай деген. Жаңа айтып отырмыз, бұл қыздарымыз ол нәпсінің құқығы емес. Қараңыздар, мынау қарындасымыз бірінші үйленген қыз 24-ке келіп тұрмысқа шықты. 24 жасында біз 14 айтып тұрған жоқпыз. 24 жасында бірінші тұрмыс құрды. Екіншіден, бұлар барған кезде бастарына құйып тастайды, жаңа кешілік ай бауырымыз айтқандай. Неге? Сен егер осындай шын исламға келетін болсаң, егер сен жәннатты армандайтын болатын болсаң, сен күйеуіңнің не айтады соны орындайсың болды. Күйеуің сенің жәннатың. Олар соған басты акцент жасайды. Сондықтан қарындастарымыз не бар? Барды, күйеуің тыңдады, ажырасты. Жоқ, сен енді жалғыз жүруің болмайды. Әбден миыңа құяды да, сен жалғыз жүруің болады. Сондықтан осы мәселені бас аяғын ашып сөйлейік. Жақсы. Қадірлі көрермен, бізге хабарласып, дәл қазір мен болған оқиғамен бөлісейінші деп тұрған бір көрермен бар екен. Біз тыңдауға әзірміз. Ассалаумағалейкум. Алло, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба, қалыңыз қалай? Қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Көтеріп отқан ойларыңызға қарай, мен бір семьяда бір жолдастарымыздың қызы осылай күйеуге шыққан. Мынау кейіпкерлеріміз сияқты. Сонымен білмеген, сол басқа ағымдағы жігіт екенін білмеген. Иә. Сонымен жаңағы бір бала бір қыз туады, жаңағы әйелі, жаңағы жолдасымыздың қызы. Сөйтіп жаңағы күйеу үйінде жоқ кезде нанға шығып кетеді сыртқа магазинге. Сол кезде телефонын ұмытып кетіп, баласы кішкентай баласы алып, мамам сыртқа шығып кетті. Осылай нанға кетті дегенде күйеуі келіп жаңағы басқа дінге кірген жігіт жаңағы қызды ұрады ғой. Қатты ұрып тастайды, оның алдында да ұрады екен, ол бірақ анасын айтпайды екен жаңағы қыз. Сонымен бір күні анасы оны байқап, сонымен қызды жаңағы ана жігіт содан кейін талақ деп, мынау айтып отыр ғой, талақ деп, солай талақ деп қызды бір қызбен бір ұлымен ана жігіт тастап кетеді, сөйтіп басқа әйелге үйленіп кетеді. Сонымен қызы 3 жылдай үйінде отырады, сөйтіп қызын жұмысқа кіргізеді анасы. Жұмысқа кіргізеді, ана жігіт өзі үйленіп кеткен жігіт. Бірақ жаңағы қызды жұмыс орнына келіп, сол жұмыс орнын қиратып, қызды жаңағы не заң адамдарын шақырады, милициялар қызды үйіне әкеп тастайды да, бірақ ана жігітке ештеңке істей алмайды. Сол кезде заң жүзінде ол кісілерге де не тыйым салына алмай ма деп сол сұрақты қойғым келіп отыр.
ол қызы, енді қызы мен олым қалай асырайды арғарай. Бір әкесі жоқ өзінің. Анасы бір өзі асырай отқан, бір ол бір қыз бар, кейін бар енді. Бірақ жаңа қыз арғарай қалай өмір сүреді. Қайғала бұл? Кейіпкерлерге қарап, сол қазір есіме түсіп отыр. Өйткені менімен бөлісіп өтті, жаңа осы жолдастарымыздың қызы ғой. Қайда хабарласып тұрсыз? Мен Алматыдан хабарласып тұрмын. Алматы қаласы, не? Алматы қаласы, бірақ ол кісілер Шымкентте тұрады. Сонда күні бүгінге дейін жұмыс жасай алмай үйінде отыр ма, жаңағы бұрынғы күйеуім менің қадағалап бақ? Жұмыс жасай алмайды, жұмысқа шыққан, бірақ жұмысқа шықса бұрынғы тастап кеткен күйеуге қайтып ұрады ғой қызды. Жақсы түсінікті. Иә. Рахмет үлкен. Қадірлі көрермен, дәл осы сұраққа біз кеңінен тоқталамыз. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Сымбаттың әңгімесіне оралсақ, Сымбат, көрдіңіз ғой, жарнама кезінде біраз дүние айтылып жатыр. Енді сізге мүмкін бұл әңгіменің барлығы дәл қазір қатысы жоқ шығар. Біз енді мешіттегі бір этикаға айтып жатырмыз, басқаны айтып жатырмыз. Сіздің жағдайыңызға оралсақ, сіз білмей тұрмысқа шықтыңыз. Иә. Ары қарай қалай өрбіді? Мен ойымша вообще енді орысша айта берсем бе қалай? Когда человек создает семью, он должен в первую очередь нести ответственность. Ответственность за своих детей в первую очередь, за своих, перед своими родителями. Трусхой. Мы выходим замуж, зачастую даже не спрашивая ни разрешения родителей. Это все из-за того, что, если честно, мы не чтим ни своих предков, мы не знаем жита там амзде, мы не знаем ни своих традиций, нам никто это не прививает. Вот мы уже постарше, сейчас я не знаю, как молодежь, но если взять наши года, вот 33-30 лет, біз өзі салтүрімізді даже білмеймізді. Енді бәрі емес енді дегенмен жарайды. Енді көбісі, мысалы үшін, особенно те, вот, например, біз қаланың жастары. Оның бәрі жауапкершілік болу керек. В первую очередь, перед своими родителями. Ну, это к чему вы сейчас говорите? Я к тому, чтобы білім алу керек адам. Сіз 2011 жылы талақ алдыңыз ғой? Иә, талақ алдым. Ал 2014 жылы ажырастыңыз. Бұл 3 жылда не істеп жүрсіз? Бірінші жылда біз тұрдық, сосын Абу Ханифпен тұрдық. Енді сосын басталды, ананы тыңда, лекциялар тыңда деп. Сосын мен уже ойландым, біз ажырастық. Өте қатты біз, мы поссорились очень сильно. Поссорились, и в гневе он мне сказал, талақ 3 рет. Енді получается, мы развелись, я мен ата-аналар макеттім, я там жила с ребенком годовалым. Кейін осы, давайте... Себебін сұрасам бола ма, айтасыз ба? Я осы бәрі, осы салт-дәстүр деген, мен маған айтты... Я маған айтты, ананы тыңдайсың, мынау Абуна Дерхалифті тыңдайсың, Дарын Мубаровты тыңдайсың. Мен айттым, тыңдамайым дедім. Оны кішкене мінезім бар енді білем. Ол жағынан енді анау жаңа жыл деген, әке шешен сен ет сойса оларды жеме деген, ол қандай нәрсе? Туған күнді ойламайсың. Иә, ол мен ата-аналарымда ұят маған айтуға, ойбай еттерінді алып келмендер, менің күйеуім, сендер мұсылман емессіңдер деп жеме қойынсыңдар деп. Оның бәрін ұрысып қалдық, енді ұрысып қаламыз, иә. Ұрыс соның кесірінен шықты, сөйтіп ол ашу үстінде сізге талақ айтты. Үш рет талақ айттым, мен кеттім. Кейін бір уақыт болғанда ол өзі келе бастады. Заңды неке болғаннан кейін кетпей отырып алуыңызға да болар еді, ол өзі кете берсін деп. Иә, енді бала үшін қараңыз, бала үшін ол маған не айтты? Заңды неке бар ғой бұл жерде? В гневе. Заңды неке бар ғой, неге бас шайқайсыз? Мемлекетте заң ғой бірінші. Қараңыз енді. Енді сосын қараңыз, мен шықпадым, мен даже барып ажырастым, свидетельство о расторжении, бірақ қолында болды дедім, енді жетеді, біз өмірімізді сүреміз, басқа елді ал деп осылай. Енді со временем он начал приходить ко мне, начал давить на меня психологически, что эта ссора у нас была, қалай этот не дам, в гневе талақ не считается действительным. Насколько это правда? Он дает мне. Ойнавайся, да, шындавайся. Я хотела этот вопрос задать. Вот я хочу задать сейчас этот вопрос девушке, которая сейчас ходит вот так вот, боятся за каждый свой шаг, то, что муж ей не дает после того, как талақ берді. Қалай енді біз жүреміз. Сонда анаған барып күйге шығады. Мен сізге айтайын, бұл мәселені сіз зайыр түрден қарап отырсыз, қазір өз ойыңызды, бірақ шариғаттың талаптары бар.
ол талапты ешкім өзгерте алмайды. Ол шариғат. Бұл талап, баладан кейін өкім. Талақпен ойнамас үшін. Талақ мәселесі, былай алып барғанда Алланың рұқсат берілген, бірақ Аллах Тағаланың ең жек көретін амалым деген. Сондықтан бұл кісі қазір гневе дейді, үш рет талақ айтылды болды. Егер бір рет айтылған болса, біздің шариғатымыз негізі бір нәрсені жақсы түсініп алыңыздар, талаққа үндемейді. Мына хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады. Алланың ең жек көретін амалы бұл талақ дейді. Яғни адал болса да талақ беруді Алла Тағала жек көреді. Біздің шариғатымыз ешқашан әйел баласын жауапкершіліксіз қарауға, оған дұрыс қарайласпауға шақырмайды. Керісінше әйел адамменен жақсы қарым-қатынаста болуға шақырады. Өздеріңізге белгілі пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның бірнеше әйелдері болса да, әр қайсысыменен жеке жақсы қарым-қатынаста болып, ол кісілердің мынау үй шаруасында болсын, басқа шаруасында болсын, қарайласып отырғандығы баршаңызға белгілі. Бұл жерде ең басты мәселе мынау адасушылық, жаңағы айтып жатқан сауатсыздық. Имамдар психология білмейді деп айтып жатсыздар. Жоқ, ондай емес. Енді қараңыздар. Бұл кісілердің нақты сұрағын айтыңызшы, бұл кісі айтты ғой сізге. Талақ дегеннен кейін ашумен қайтадан қосылуға болады. Енді қараңыздар, ол шариғаттың негізгі талабы солай. Ана жігіт неге шариғат, ол неге келіп жүр, үш рет талақ айтып алғаннан кейін? Енді ол келіп жүр, айтады маған. Білімсіздіктен үш талақ айтылғаннан кейін, тағы да шық деп айтты дейді. Негізі психологический давление. Қандай ашу үстінде болсын, немесе ойнап айтқан болсын, мүлдем қабылданбайды, тек қана сол талағы түседі. Яғни онымен ажырасу міндет болады. Енді кейінгі уақытта оқысымен қайтадан неке құру үшін жалпы шариғаттың талабы бойынша жаңағы басқа кісіге тұрмысқа шыққаннан кейін ғана барып алуына рұқсат. Енді ол дегеніміз, ол жаңағы шариғатты аяқ асты етпеу, сол нәрсеге жауапкершілікпен қарау. Жаңағы кеңшілік ағамыз айтпақшы, талақты ойыншық нәрсеге айналдырмау, яғни сол нәрсеге қадам баспастан бұрын сіз мысалы бір рет талақ айту арқылы, одан кейін сол үйдегі жағдайға байланысты сіз әйеліңізбенен тағы да қарым қатынасыңыз сүзеліп жатса, сол уақытта қайтадан сол әйелменен қосылсаңыз болады. Яғни сізге үш мүмкіндік беріледі осы жерде. Бірінші рет айтылғаннан кейін барып оны екінші рет айтпайынша, яғни белгілі бір уақыттар өтпейінше, бір ай дейді ғой, сол уақыттан кейін ғана қарым қатынас түзеліп жатса қайттан қайтарып ала алады. Енді сіздер дұрыс түсініңіздер, мына зайырлы қоғамның пікірімен емес, шариғаттың пікірімен қараңыздар. Бұл кісілердің айтып жатқанының барлығы дерлік үлкен адасушылық. Бұл нәрсеге ислам ешқашан шақырмайды. Олай біреудің мәпелеп өсірген, аялап өсірген қызын тастап кет деп ешқашан айтпайды. Мәселе осы ағымға түсіп, осы ағымның жетегінде кеткеннен кейін барып туындап отыр. Өйткені психологиялық тұрғыдан сол қалыптасып қалған. Одан мынау круг сияқты шыға алмайды. Түсіндіңіз ғой? Мен сіздің сөзіңізді бөлсем, бір жаман бір оңбаған болып көрінем да ел жұрттың алдында. Кешірім сұраймын. Біздің эфир тікелей эфир, сондықтан кешірім сұраймын. Тағы да өте маңызды ақпаратты айтып отырсыз. Қаншалықты ол көрерменге, немесе осы студияда отырған жастарға жетіп отыр, жетпей отыр, мен оған айта алмаймын. Оны түсінбеймін ғой. Соңғы бөлім, құрметті көрермен, сымбаттың әңгімесін соңына дейін тыңдағымыз келеді. Айтарымыз өте көп екенін түсініп отырмыз. Бір бірімізді сыйлайық, мүмкін болса кейіпкерді сөйлетсек. Ал енді ол менің артымнан қалмай маған бір давление жасап жүрген адам ғой. Талақ үш рет берді. Қолымда расторжение брака куәлігім бар. Енді ол менен артынан тағы да шық дейді. Өткені мен саған, жоқ, өткені мен саған енді қатты ашыланып осылай талақ деп айттым, ол считается недействительным деп осындай маған айтып жатыр. Сіз оны түсіндіңіз, жауап берді. Әлі күнге сөйтіп жүр ме сонда? Әлі күнге, иә. Енді маған, енді сіз оны ұнатасыз ба? Білесіз бе, біз біріншіден талақ бергенде, біз енді мен ажырастым ғой, екі жыл өзім тұрдым, сосын біз енді тағы қосылдық. Не үшін? Ол маған психологический давление жасады. Баламыз бар, балам әкесін сұрады. Жақсы, мен бір баламен енді кішкене біз тағы да айтып жатырмын ғой, психологический тоже неподготовленный, самооценкамыз біз төмен, бізде анау ешқандай поддержка жасамайды ешкім. Енді, конечно, біз ойбой күйеуім деп құдайдан қорқып, күйеуден қорқып жүреміз осылай, артынан еріп, осы никакого ни мнения, ни развиваться етпейсің, бір какой то солардың нелерімен жүресің, айтқанын жүресің.
Как-то мы как будто живем в каком-то, я не знаю, пещера да сақты. Жақсы. Құрметті көрермен, осы сенбінің кешінде телебингоның кезекті тиражынан қапы қалмаңыздар. 14 миллион теңгенің иесі бәлкім сіз боларсыз. Билеттерді онлайн түрде немесе сату нүктелерінен алыңыздар. Сату орындарының толық мекен жайын sjulduz.kz сайтынан табуға болады. Қадырлы көрермен, жат ағымнан жапа шеккен әйелдер туралы біздің бүгінгі тақырыбымыз. Бағдарламамызды мәресіне таяп қалды. Дегенмен, біз сымбаттың жағдайын толық түсінбедік. Бұл кісі талақ айтқаннан кейін үйіне кетіп қалған. Ана кісі қайтадан келген соң қайтадан күйеуге шыққан. Жақында ол кісінің жаңа сәләфи уахабилік көзқарастары қайтадан сізге қысымын көрсете бастаған соң, сіз оның еркінсіз. Қайтадан кетіп қалғансыз, кетіп қалдым, талағын күтпейді, көмек сұрап келіп отыр Сымбат қазір. Мен не істеймін? Мен не істеймін? Қайда барам? Бұл жерде бар ғой, бұл қыз былай ғой. Бізден міне бұл қыз үшін сөзіңізді бөлейінші, мен әйелімін ғой, мен түсініп отырмын. Мен дейді, екінші жол дейді, ешқандай жаңағы исламның дініне қарсы болса да өзім кеттім. Бұл қыздың бұл үлкен батылдығы. Жақсы. Батылдығы деп қабылдаймыз ба? Әлде исламнан бір адамды алыстатып алдық деп қабылдаймыз ба? Екі ақ сөйлем айтайын. Бірінші, жалпы шариғаттың өзінде некеқ ер алдында әйел шарт қоя алады. Егер мен де ажырасқым келген кезде сен маған сотқа беруге рұқсат бересің ба деп күйеуіне сұраса, күйеуі иә дейтін болса шариғат бойынша ол әйелі күйеуінен аж Өйткені ол неке деген келісім арқылы. Имам да сұрайды, сен келісесің бе? Екінші пункта айтайын. Екінші пункта біз бірінші рет естіп отырмын дейді. Иә, ондай бар шариғатта. Құқықтық зайырлы қоғамда өмір сүреміз. Жалпы біз өзі мынау демократиялық қоғам құрып алып, енді шариғатпен жүрміз, онда бұл қоғам керек жоқ. Сол үшін біз мына құқықтық өзіміздің азамат құқықтарымызды жақсы білуіміз керек. Шариғат қайшы келмейді, қаншама құқықтарымыз бар. Сізге мысалы келіп угрожение жасады, мені қорқыттық психологиядан звондаңыз. Құқық қорғаушылар шақырыңыз, мына адам маған өмірімді қауіптендіріп отыр. Көрдіңіз ба? Біз өзіміз сол үшін жаңағы кейде шариғат деген тұңғиық тұманның ішіне кіріп алып, өзіміз түсінбейтін. Сөйтеміз да адасып жүреміз. Енді мен бүйтсем, иә, малтап жүре береміз. Мен бұл сіз өлтіріп кетеді енді ал ертең. Күйеуіңіз келіп не істейсіз ал? Жүреміз. Бұл шариғат бойынша Аллаха деп жүреміз. Сондықтан көрдіңіз ба? Ешқана ештеңе айта алмай ешкімге. Сондықтан қазір мына тыңдап отырған қаншама қыздар бар, қаншама қыз келіншектер бар. Құқықтық тұрғыдан қазір балалардың құқығының өзі үлкен жоғары деңгейге өтті. Сондықтан өз құқықтарыңызды өздеріңіз біліңіздер. Яғни біз шариғатқадірлмен біз уақыттан әжептәуір асып кеттік. Сондықтан да сіздермен асығыс қоштасуға мәжбүрміз. Аманшылықта келесі аптада жолыққанша сау болыңыздар.